Абай Құнанбаевтың 9-10 қара сөзінен қарапайым тілде түсіндіріп берейін. 9 қара сөзде Абай атамыз еліктеу мен жалтақтық туралы айтады. Негізгі ойлары: адамдар бір-біріне еліктеп, өз жолын таба алмай қиналады. Басқаны айтқанмен жүріп, өз пікірін қалыптастырмайтын адам әлсіз. Шынайы адам өз ойы, өз таңдауы бар адам. Ердің малы емес, ердің ақылы керек. Абай атамыз осылайша ақылдың жеке көзқарасын, маңызын көрсетеді. Қысқаша, өз жолыңды тап, өз ойымен өмір сүр деген. 10 қара сөзінде Абай атамыз қазақтың билік, төрелік, даушар мәселелерін тоқталады. Негізгі ойлары: қазақ арасында әділдік аз, дау-дамай көп. Би болу оңай емес. Нағыз би ақылды, әділ, тілге шешен, халыққа пайдасы тиетін адам. Адамдар көп жағдайда билікке пайда үшін ұмтылады. Абай атамыз халыққа адал қызмет ететін, сатылмайтын, пара алмайтын би болу керектігін айтады. Қысқаша, билік ойын емес, халықтың тағдыры, әділдік керек деген екен.